ассалама алейкум көрсетуіміздің әзіз ұқласпентлері, мұнасебет атамасындағы ток шоу көрсетуіміздің нөл санын нәзеріңізге осынамыз. Республикамыздағы барлық өзгерс қамыр ауажланулардың түпті қарында қалқтың мұнасып тұрмыз тәрсін тәмелеу. Оның хеш кем болмаған үмканиятлары һәм шариятларына ие болуына қаратылғалығы менен де ахметлі саналады. Демек, солай екен бүгінгі көрсетуіміз арқалы қалқымыздың игілігі үшін социалық салаларда әмелге асырлы сөз жұмыслардың барсы ақ пенен рауажлануы нәзерде тұтылған жәмиетіміздің қайсы саласы болмасын онда бәленпаруаз сөзлерден көре жұмысты дұрыс шөлкемлестіру анық бір мақсетлі уазифаларды белгілеп алу сондай ақ бардан шетте қалып атырған һәм өз шешімін күтіп тұрған мәселелерді анықлап олардың шешімін табу бүгінгі күннің ахметлі мәселелерінің біріне айнанмақта әлбетте бұны президентіміз өзінің әрбір шығып сөйлеуінде айрықша атап өтпекте демек бұл сөздер менет етіп жатырған өзіңіздің ә, тарауыңыздың жұмыстарын алып баруда бүгінгі күнде қаншелі дәрежеде Ақметке ие болмақта мархamaт пікірлеріңізбенен көрсетуімізді бастап берсеңіз су таминаты қарақалпog'iстon республикасы тұрғындарының су таминаты ааба су системаларын ееаландыру бойынша екі мың жиырма бірінші жылы жаң жобар баасы миллиард құрылыс монтаж жұмыстары әмелге асырылмақта бұл жұмыстар нәтижесінде аймақтардағы жәмі 680,6 км ішілмек әм ақауы су тармақлары жағдан құрылып, әм реконсия құлымақты. Сонымен бірге, үйлі бір дана су үншатында құрылыс монтаж жұмыслары әмелге асырылып, жұмақлану алдында тұртты. Жоқарда көретілген жұмыслар әмелге асырылғаннан соң, аймақларда жасаушы жәмі үйлі 8 мүн тұрғылар ішілмек су менен тәмелленуі, әмде 104 мүн тұрғыларының ішілмек су тәмелеті жақсылануы көзі

ұзақ аралықтa ораlashtirлған ішhімік су тармаg'ын апару мүмкіндігі жоқ болған шеткі аймақтарда да suv biнен тa'minlеу жұмыстары aмalге аsырылмoqда атап өтетін болсақ шеткі аймақтарда жәмі жиырма бір дана суды дышырландырушы суды дышыландырушы станциялар құрылып пайдалануға тапсырылды hamdе бүгінгі күнде сол аймақтарда жасаушы тұрғынлар таза ішімдік суv менен келмекте келmoqda jamiyatimizдің екі мың жиырма екінші жылғы бағдарламасы іслеп шығылып бүгінгі күнде атап айтатын болсақ өзбекстан республикасы министрлер кабинетінің bір жүз отызыншы баyянa тикар qoraqalpog'iston республиkasiның іchімік suv ta'minatnн жақсылау maqsadiндa suv ta'minoti ham ахаба су, -су системаларын рivojlандыру жамғармасы есебінен жәмі қырық үш бүтін оннан тоғыз миллиард сомдық құрылыс монтаж жұмыстарын әмелге асыру режелестірілген Бұл жұмыслар нәтижесінде 77 километр, әмде 3 тана су үншатында реконструкция, һәмде жаңадан құрылыш жұмыслар режелестілмекте. соны атап өтетін босақ, пайтақтымыз Нөкіс қаласының үшілің су тәмінетін жақсылау мақсетінде Нөкіс су тазылу үншатының бүгін күнде қуатылығын асыру, асыру режелестілген. Аймақларда жасосы 7-4 мүн тұрғылар үшілің су мүнен тәмінленеді, әмде мың тұрғындардың ішімдік су таминаты жақсыланады соныменен бірге қосымша қалатын болсақ үкіметіміз тарапынан 2022 жылғы абат ауыл hamdе абат Махалле дәстүрі іслеп шығылмақты. бұл дәстүрге су тамiнаты ғам ақыба су системалар бойынша жамы 63 млрд бүтін ұсыныстар бұл бұл нәтижесінде 238,16 км отыз ішінде су тармақларын реконструкция қылу һәм жаңадан құру режелестірген. Соң бірге сол аймақтардағы 18 дана суын шатларын жаңадан құру һәм реконструкция қылу көзде тұтылған. Бұл республика жергілікті бюджет есебінен 21 мақам қоралар һәм дә ауыл қоралар жиыны аймақтары ауыр аймақ деп табылып, ауыр аймақ деп табылған һәм дә бұл аймақтарда жергілікті бюджет есебінен жәмі үш миллиард жеті жүз отыз төрт миллион сомдық құрылыс монтаж жұмыстары әмелге асырылып нәтижеде отыз бір бүтін оннан су тармақтарын жаңадан құру hәмде реконсцрация қылу шеткі аймақтарда сегіз дана суды дұшыландырушы станциясын жаңадан құру екі дана суды дұшыландырушы станциясын реконструкция қылу жұмыстары әмелге асырылды нәтижеде сол аймақтарда жасаушы төрт жүз тоқсан бір қожалықтардың ішімік суменен тa'miнленуі hamде бір мың бір қожалықтың ішімік суv тamинаты жақсылануға ерісілді пікірлеріңіз үшін рахмет міне республика кө'леміндегі тарауда amalga аshirылтыған жұмыстар haqiнdдa ma'luмoтlар алдық н бүгін студиямызға бозатау һaм мойнақ районларынан да мейманлар келген қазір міне осы мейманларымыздың да пікірлерін тыңдасақ мархамат бозтау районы екі мың он тоғызыншы жылы район болып қалыптескен уақытта бозтау районында сегіз объекті болып суменен тәмінлеуші сумен тәмендеу дәрежесі отыз сегіз еді енді бүгінгі күнге келіп қазір алпыс құрап тұрыпты себебі алдыңғы айтып өткен жаңағы сегіз объектіміз бір мың тоғыз жүз сексен тоғыз тоқсан тоқсан бірінші жылдары құрылған объектілер болып соған байланысты су беру мүмкіншілігі төмен еді міне бүгінге келіп қазір алпыс құрап тұрыпты биылғы екі мың жиырма бірінші жылы отыз тоғыз километр су тармағы тартылып сон қосымша және бес объекті тазадан құрылды енді оған қосымша мына екі мың жиырма жылдың дәстүріне абат ауыл дәстүрі бойынша алты тоғыз километр су тармағын тазадан тарту һәм сол құсанауыл аймағына бір суды дұшаландырып беруші үскене орнату дәстүрге кіргізілген соның басқа инвестиция дәстүріне еркіндаря ауылұа аймағынан ә, екі ауылға бес жарым километр су тармағын тарту һәм ә, бір суды дұшландырып беруші объекті құру дәстүрге кіргізілген Олма екі мың жиырма екінші жылға жиырма екі километр тазадан су тармағын тарту һәм екі объекті тазадан құру әм бір объекті реконструкция қыл жұмыстары кіргізілген нәтижеде екі мың жиырма екінші жылдың аяғына суменен тәмелеуді халықты жетпіс бес процентке жеткізу көзде тұтылған қойнақ районында отыз екі мың ақалы саны болып соның он тоғыз мыңы орайластырылған сумен тәмерленіп қазір пайдалануға қойылған жолға Ақалы ішімдік суының

Нәтижеде район ақалысының үшімнік сумен тәмілден өдәрежесі 98-де 8%-ке әзір дәстүрге қойылмақты. Районда 2021 жылғы Абат Қышлақ ғам Абат мұхәлежілі дәстүрі тікарында көлемі 844-де 9 миллион сомлық сұ сату шақапшалары жолға қойылған. құрметті телетамашагейлер құрметлі меймандар құрметлі эксперттер құрметлі жақында ғана бір мағлұмат біздің дыққатымызды өзіне тартты осы жылы ташкенттегі қанегелескен орайларға емлену үшін бір ғана қарақалпақстан республикасының өзінен үш жарым аслам пұқара мұражат еткен екен олардың бір жарым асламы болса елі кем Нөбет күтіп тұртта, ал олардың 604-ті төрті жоғары технологиялық операцияларға мұташ қаралари есапынады. бізді бір ғана сұрау қызықтырады бұндай машқалалардың пайда болуына не себеп болмақты? мархамат пікірлеріңізді тыңдаймыз қарақалпақстан республикасы денсаулық сақтау министрлігіне қарасты жәме 220 медицина мекемесі болып сонан 17 қала район медицина бірлеспесі 35 бес ауылық шпакерлік пункті алпыс тоғыз ауылдық поликлиникасы тоғыз шаңарақ поликлиникасы һәм он жеті көп поликлиникасы, поликлиника халқына медициналық қызмет көрсетіп келмекте. айтып өту орылы соңғы жылдарда мемлекетіміз тарапынен халық саламаттығын сақтауға жатырған бар, һәм қамқорлықар себепті денсаулық сақтау системамызда кең ә, көлемді реформалар әмелге асырылып келінмекте әсіресе бұл бойынша президентіміз тарефінен қабыл етіп атырған қарар ам формалардың ахметін халыққа жеткіру сондай ақ анық белгіленген бағдарлама декарында оның орлануын тәмелеу алдымызға қойылған мақсетлерге ерісуде ахметлі факторлар болмақта қарақалпағстан республикасы денсаулық сақтау министрлігі сақлау тарауына мемлекетіміз бюджет тарепінен барлық емдеу профилактика мекемелері үшін екі мың жиырма бірінші жыл ба жәмі 1 триллион 15 миллиард сум ажыратылған болып, яғни 2020 жылға салыстырғанда 112 пайызға көбейді. Асыресе дәр дәрмақларға ажыратылып атырған қар жылар мұғдары 10 есеге ажыратылып, 60 миллиард сумға жеткерілді. Бірлемші бұында бүгін күнде республикамызда 113 шаңырақ полифлиникасы, шыпакелі пунктлері, шөлкемлестірілмoкda ам айтып өтуіміз o'рылы тез медициналық жәрдем қызметі үшін жаңадан автотранспортлар медицинамызға алып келінді әр бір шақыру үшін дәрі дәрмеқларға ажратылған қаржы мұғдары өткен жылдары бес мың болатын болса бүгінгі күнде сол қаржылары алты мың бес жүз сомға жеткерілді мемлекетіміз бюджетінен екі жүз миллиард сом ажратылып бүгінгі күнде медицинамызда бір жүз медицина мекемелері мекемелеріне құрылыслар әмелге асырылды және айтып өтуіміз орылы медицина мекемелеріне 11 бір миллион сомылық долларлық медициналық аспап үскенелер алып келінді 16 қанегелестірілген орайлардың нөкс филиаллары шөлкемлеsтіріліп нәтижеде бұл 150 түрдегі жаңа емлеу ғам диагностика amaliyotlar еңгізілмекте. Республикамызда әр 10 мың халыққа салыстырғанда шипакерлер менен үште жетті жетіні құрайды ал республика көрсеткіші болса бүгінгі күнде жиырма екі де жеті хәр он мың халыққа жұмыс істеп келген қанигелерімізден бүгінгі күнде қанеге өз қанигелігі бойынша қайта жұмыстарға орналастырылды екі мың жиырма екінші жылды жоғарғы тәлім мекемелерін бір жүз алпыс екі бакалавриат қала һәм район медицина бірлеспелеріне жұмысқа орналастырылды ал қалғансен ал қалған бітірушілерді 68 клиникалық ординатураларда ғам 4 магистратура пүткер үшілері қала ғам район медицина бірлеспелерінде бүгін күнде жұмыспенен тәмелін бекті. Бүгін күнде жақан алып шығу мақсетінде Европа медицина рауажланған Россия, Беларуса, Украина ғам қалабесе Америка сияқлымен мамлекетлерге делегациямыз барып келіп, ол жердегі жетекші клиника ғам институтлар менен ғар ә, тәреплеме ақметлі болған меморандумлар дүзіп келінді. Бүгін күнде айтып өтуім сұғырлы Өзбекистан Республикасы президенттің 2025-ші майдағы ден сау сақылу тарауын комплекс раужылануыдағы қосымшы әсіл әжілар хаққындағы президент қарарының 54-ші санлы қарарменен Республикамызда Ташкент қаласындағы 5 қан егелестірген үлімі әмелі медицина орайлары, эндокринология, нейрохирургия, нефрология, бүрек трансплантациясы наркология ханигелестірілге үлімей әмелі медицина орайларып ә, филиалар шөлкөм лестер басланып, кадрларды ә, бүгін күнде кадрлар тайырлап, тесілі медициналық асып үскен бүгін күнде тәмелі өлі көрілмекте. Гематология, әм, онкология жөнеселер бойынша қалқа көрсетілі батырға медициналық қызметлер сұпатын, көлемі, ғам, нәтижелігін асыл, асыру, науқаслар, дәрдармақлар дәр мен өзіліс тәмелеу, емлі ұқаналарды диагностика, лаборатория, медициналық техника менен толықтыру бойынша бір қанша жұмыслар әмелге асырылып келінбекте. Атап айтқанда 45-65 жастағы хайалар арасында көкірек саратанын ерте анықлау мақсетінде мамограф алып, келіп, бүгін күнде республикамыздың барлық хаялларын түсіріп, медициналық қызмет көрсетіп келінбекте. сондай ақ осы жылларда 2 миллиард 300 миллион сомлық жиырма түрдегі өспе кеселдіклеріне қарсы дәрі дәрмеқтар алынып келініп бүгінгі күнде науқастарды емдеуде сілетіп келінбекте аналықтан балақты қорғау іслері бойынша да республикамызда бір қанша жұмыстар әмелге асырылып келінбекте. президентіміз айтып кеткендей ана балалар біздің келешегіміз бүгінгі күнімізді ертең күнімізден жақсы қылатын инсандар болып есаптанады сондықтан да біздердің мемлекетіміз тарапынен ә, аналарымызға балаларымызға болған ітібарымыз да жоғары келмекте біздерде бүгін күнде республикамызда аналарға балаларға көрсетіліп көрсетіліпватырған медициналық қызметтің сапасын айтып өтетін болсам біздерде хамледар хаяларымызды қуатландырушы поливитамин һәм калийодит препаратларымен бүгінгі күнде бипыл келмекте алты айдан жиырма жасқа шекемгі балаларымыз үшін витаминдер беріліп бүгінгі күнде балаларымызға жылына алты айдан 168 ға шекемгі балаларға бипыл тәмеленіп келініп жатырыпты балаларымыз үшін енді айтып айты өтетұғын болсам республикамызда екі жастан он жасқа шекен балаларға hәмде зәрерлену жоғары болған мектеплерде он бес он бір он бес жасқа дейінгі мектеп оқушыларыны ішек профилактикасы үшін арнаулы альвендазол препаратлары һәм g'аlаbалық дегельминтизация тарқатылып бүгінгі күнде мектеплеріміздеде ос балаларымыздың саламатлығын қорғау бойынша да көплеген lәjlaрымыз amalga асырылып келінmoкdе аял үшін біздерде хаял қызларымыздың денсаулығын бекемдеу бойынша республиканың барлық қала haм көптар қала берсе көптар мақылы поликлиникаларында hayoл қызлар maслaхатханалары шөлкемлестірілген ham хаял қызлар қызlар қаналарында homlador хаялларымыз, үшін барлық шариятлы жаратылған ғам ұсы көп тармақы, поликлиникаларымызда да скрининг орайлар шөл көмінестіріліп бүгін күнде қамнедар ғайаларымыз алдыллар ә, қамнедар ғайаларымыз наубет пен наубет тұратығын болса бүгін күнде наубетсіз хамледар hamlador hayollarimizga жаратылмақты. жarаtilmoqda құрметті телetomoshabinлер денсаулықты сақтау тарауында республика көлемінде әмелге асырылытырған жұмыстар хақында мағлұмат алдық әлбетте бұл тарау инсанның өмірімен тікелей байланысты болғаннан кейін тараудағы машқалалар һәм өз шешімін күтіп тұрған мәселелер басқа тарауларға қарағанда бізді көбірек қызықтырады Енді көрсетуімізге мне студиямызда мне осы тарауда жұмыс істейтұғын хам Мойнақ районынан келген мималарда бар. Мәрхамат оларды тыңлау өтсек. Бозотау районында қазіргі уақытта 21681 қалық қоралар жасамақты. Районлық медицина бірлесіпесі хам ә, көптармалықы полиеника, үш шаңарақ шыпақырлық полиеникасы, бір шаңарақ полиеникасы қызмет көрсетіп келмекті. Енді қазіргі районда медицина тарауында үлкен өзгесі болып атыпты. айтып өтетін болсақ райондық медицина бірлеспесінде ірі ә, оңау жұмыстары алып барылды 8 миллиард көлемінде бұнда бақыт мерадин жауапкершілігі шекленген жәмет құрылысшылары ә, бұл жұмыстарды жұмақлау алдында тұрпты. Азыр ә, райондық медицина бірлеспесі жұмақланып тапсырылды ноябрь айының басында ә, көпт ұсы айдың аяғында жұмақланып алдында тұр енді мұнда материалдық техникалық базаларында үлкен ә, аспаз үстіен алып келінді енді бір районымызда бір машқаланың бірі бұл шпакерлермен тәмелеу мұнда халықтың шпакерлермен тәмеленуі он мың адамға жиырма бір де алты құрайды ә, одан кейін шпакерлерімізде қатар қанигелікер бойынша шпакерлеріміз ә, жudayaм аз ә, биыл үкіметіміз мемлекетіміз тарапынан оларға жәрдем көрсетіліп 5 ә. шпакеріміз клиникан ординатуралаға биыл оқуға кірді олар реанимация, реаниматологтарымыз эндокринологтарымыз бейл оқуға кіріп оған қалқын үкіметіміз тарапынан 170 миллион сум төлеп оларды бейпіл оқытып бермекте Оның қала берді шаңырық шыпакерлік пунктлерінен оңлау жұмыстары алып барымақта аспантай порлытау қарақалпақ шаңырақ пунктлерінде жұмыстары жумақыланды Азыр уақытта еркін дария ақ еден шаңырақ пунктлерінде ремонт жұмыстары жумақылаудың алдында тұр енді халыққа құрметті президентіміздің халықтың денсаулығын сақтау бойынша 61 бір он шыққан қарары бойынша халыққа бепұл дәрілер тарқатып берілмекте 66 алты 46 миллионға кейін шақанарада және алып келді 11 бір миллион жетпіс төрт мыңға халыққа бепұл дәрілер берілмекте онан қала берді биыл халқымызға тез медициналық жәрдем көрсету бойынша бір хундай машинасы Реамобил машинасы машинасымен тәменленді және бір машқаламыз район медициналық бірспесі халықтың он үш мың халық бар бұқараның есабынан ашылған азіргі уақытта және қосымша азыр жиырма бір мың алты халық жасайды соның үшін бұны халықтың койк санын көбейту үшін жетпіс бес койкаға көбейтіп жапыз Ә, қызмет атқарып келмекте боған және бір блогымызды 5 миллиард сомға келесі жылға 2022 мың жиырма екінші жылға ә, қосымша ірі ә, ә, оңау жұмысын алу алып бару режеімте енді хамma шароитлар халқымыздың денсаулық сақау бойынша жаратылған енді шипакерлеріміз әм орта буым медицина қызметкерлері районымызға бар күшін салып қызмет атқрады деп сенім білдіремін бұған қосымша және айтпақшы едім мойнақ районында бұл бағдарлардан тысқары қосымша электрон поликлиника бағдары бойынша да қазір ойнақ районда телемедицина oрайning ishlab tuрғаnligi һәм барлық ә, бірлеспе емлеухананың бірлемше тізімінің ә, бойлап барлығында әзір телемедицинаны rivojlantiruу бойынша жеделі жұмыс атқарылып барылмақта. атап айтқанда арал бойы регион rivojlандыру бағдарламасына қосымша ретінде Құрметлі ә, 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 президентіміздің айтып кеткендей мед кластер жұмысларын бойынша сырдария вилаятындағы сырты гүлістанда һәм ташкент қаласы соған қосымша ұзақ рай, регионлардан арал һәм аралбой регионларынан мойна һәм куңғырат райондары жұмыс басылаған бұл таярлығымыз әзір бір жылдан асып кетті жақсы нәтижелер алып барып жатырды бұдан тысқары реконструкция үлкен жұмыстарынан тысқары бұл жерде hozir планға kirgizilmokda жасыл клиникаларды paydo etib бұл ең ақырғы инновацион tartibda салынған болып ең ақырғы медицина техникаларынан тартып экологиялық масштабтағы үлкен тізімді өз ішіне кіргізеді бұл бұндан тысқарыда бірлеспен емдеухананың өзінде де үлкен реконструкция жұмыстары 22 екінші жылдың жобара кіргізілген болып, бұл бастану алдында тұрыпты қосымша айта кетсек электрон тізімдердің пайда болуы бұл ә, кейінгі уақытлары бұл қамсыздандыру медицинасының qo'lga olinuуi bo'lib hisoblanadi buni bosqichma басқыш rivojlantiruv ә, бұл кейін ала республикамыз масштабына алып өтіледі бұл система әлбетте халықтың денсаулығын сақтауда кеселілерді емдеуде тек қана мемлекеттік емханалар емес бәлкім халыққа кең түрде сол жеке меншік медициналық бірлеспелердің де жұмсалып отырғаны бәршемізді қуантырады әзір студиямызға міне осы тарау бойынша мейманымыз бар оның да пікірлерін тыңдап өтсек Рахмат. қарақалпақстан республикасы халқы үшін тек ә, мемлекетлік мемлекеттік жәрдем көрсетпестен медициналық жәрдем көрсетпестен жеке меншік карханалар тарапінен үлкен жәрдем көрсетіп өз үлесін қосып келмекте бүгінгі күнге келіп ә, Қарғалпақстан республикамызда 270 жеке меншік медициналық карханалар болып соның 23 үші стационар тип тәрепінде қызмет көрсетеді қалғандары амбулатор шарядта халқымызға қызмет көрсетіп келмекте Сәне айтпақшыман қарақалпақстан республикамыздың әмме райолларында кемінде бір бір екі жеке меншік, ә, медицина қызмет ә, мекемелер қызмет көрсетеді бұнан басқа әзір халқымызға қандай қызметтер көрсетпекте өзілеріне ә, қызметтен басқа бұлар халқымызға өзілеріне ә, стоматология һәм косметологиядан басқа карханалардың бәрі салық төлеуден азат етілу шартыменен әат етілген бұлар сол ымтиязынан пайдаланып бұлар халқымызға өзінің сегіз категориядағы адамдарға бепұл қызмет көрсетіп келді сүкін кешейін. бұлар өзінің жыллық дараматынан келіп шыққан қалда, сөз жылық 20 20 процентінен түскен пұлды 12 айға бөліп 12 айда әрбір мысалы келген науқас инвалидлер кемтамилен әм басқа да шотта тұратығын науқасыларды бейпіл қызмет көрсетіп келмекте. әлбетте мемлекеттік саясаттың басты бағдарларының біріне айланған бұл системада жаңаша қатынас өзгеріс реформалар дәуірі күзетілмекте себебі уатанымыздың ертеңгі келешегі халқымыз тұрмысының парауалығы, абаданлығы әлбетте ә, сол жас әулеттың бүгін қандай тәлім -тәрбе алғалығы менен тікелей байланысты саналады солай екен социалдық тараудағы алып хақында сөз барғанда білімлендіру хақында сөз етпестен жүрік, мархамат бұл тарауда тараудa асырылып oshirылтыған жұmыsсlаr хақындағы пікірлерін тыңлаймыз мархамат хабарыңыз бар білімдендіру тарауында ә, соңғы жылдар ішінде бірқанша жаңажетісібы мысал ретінде айтатын болсақ ә, өзбекстан республикасы көлемінде пән олимпиадалардан жеңімпаздар саны бойынша бірінші орынды иелегенбіз осы жылдың өзінде президентіміздің қырық сегіз нөл бес саны қарары бойынша республикада тоғыз химия ә, haм биология жөналістеріндегі қанегелестірілген мектептер ашу көрсетілген екі мың жиырма бір жиырма оқу жылында біз төрт мектепті ашқанбыз хам оған мемлекеттік тест орайы тарапынен ә, тест сынаулар арқылы оқушыларды қамтығанбыз келесі оқу жылдарында болса басқышылы түрде бұл мектептерді ашу процесі дауам етеді осы қарардың бесінші ә, қосымшасында белгілеп көрсетілгендей оқушылар арасында химия һәм биология жөнелістеріне кызыгучы жасларды таңлап алу оларды халықаралық олимпиадаларга таярлау бойынша да көрсетпелер берілген бұл бойынша біз пән олимпиадасының райондық басқышында жеңімпаз 2 бірінші екінші үшінші орынды иеленген оқушыларды қарақалпақ мемлекеттік университетімен біргелікте жоғары профессор оқытушылар хәм жоғары дәрежелі мұғалімдерге бекітіп бергенбіз олар тарапынен бепұл дөгерекілер өткеріледі әм жоғары оқу орнына тест сынақтарына кіру үшін сондай ақ халықаралық олимпиадаларға таярлық көру үшін жұмысқар бастап жіберілген химия һәм биология пәндері бұл әлбетте өндіріспенен емлеетпен байланысты пән болғандығы үшін бүгінгі күнде мектеп лабораторияларының жағдайын көтеру үлкен машқалалардың бірі болып табылады бұл бойынша орнлау қиын болған лаборатория жұмыстарын виртуал түрінде оқушыларға көрсету үшін қаралпақ тіліндегі виртуал лабораторияларды істеп шығу үшін жұмыстарды басладық февраль айының ішінде бұл қаралпақ тіліндегі мектеп сабақтылығында берілген 46 дана лаборатория жұмысларын виртуал көріністе көру мүмкіниетіне ие болады бұл виртуал лаборатория жұмыстары бұрын қаралпақ тілінде болмаған өзбек тілінде істеп шығарылған еді бірақ инновацион технологиялардың рауаждануына байланысты бүгінгі күн заман жасыларын көру дәрежесіне қызықтырмайтұқын болып қалу еді біз соны жаңалау һәм жаңа заман талабына сәйкес ә, сабақылығымызға байытып бару мақсетінде. Ә, және систем бағдарламасы еана бұған қосымша 39 атамадағы лабораториялық жұмыстарын істеп шығуды мақсат етіп алдық осы оқу жылы дауамында бұны оқушыларымызға ұсынамыз рахмет пікірлеріңіз үшін сонда да айрықша атап өтуіміз керек білімлендіру тарауындағы жұмыслардың нәтижелілігін асыру үшін сондай ақ білімлендіру сапасын жоғарылату үшін ең бірінші нәубетте тәлім тәрбиені мектепке шекегі білімлендіруден бастауымыз керек сондықтан да бұл тараудағы мәселелерде де оғада ахметлі саналады қазір студиямызға міне тараудан да мейманымыз бар мархамат оның да пікірлерін тыңласақ біздің республикамызда хәммеге мәлім мектепке шекегі білімлендіру тарауы бұл білімлендірудің ең бірінші буыны есаптанады сондықтан да президентіміз міне төрт жыл алдын біздің мектепке шекемгі кенгі білімдендіру тарауын рауаждандыру бойынша үлкен ә, системаны жаратып мектепке шекенгі білімдендіру министрлігін шөлкелдестірді бұл тарихта бірінші мәрте министрлік шөлкелестірлген еді міне осы төрт жыл дауамында біздің мектепке шекенгі білімдендіру тарауын рауажландыруға қаратылған бірқанша қарар хам фарманлардың нәтижесінде бір қанша жұмыстар әмелге асырылды міне қысқа уақыт ішінде біздің республикамызда 2017 жылы тек қана 318 мектепке шекемгі білмедіру шөлкемі өлкенме қызмет еткен болса бүгінгі күнге келіп олардың саны 1304-ке жетті себебі президентіміз ең бірінші ұсы қарарды қабыл еткен уақытында мемлекеттік бақшаларменен бір қатарды мемлекеттік емес бақшаларды рауажыландыруды, олардың ортасындағы айырмашылықларды һәм солардың ахметін кө'рсеткен халда бір қанша парманам қаралар қабыл еткен еді міне екі мың он жетінші жылды алып қарайтын болсақ тек қана мемлекеттік бақшаларменен тек үш қана меншік бақшаларымыз қызмет еткен еді халқымызға міне бүгінгі күнге келіп төрт жүз жиырма 425... солардың ішінде бір мың үш жүз төрт жеткен болса бүгінгі күнде төрт жүз жиырма бес бақшамыз мемлекеттік ал қалған бақшаларымыздың барлығы мемлекеттік емес бақшаларымыз мемлекеттік бақшаларымыз дегенде бұнда меншік бақшаларымызмен бір қатарда мемлекеттік жеке меншік дикарындағы бақшалар бой тікіледі сонымен қатар шаңырақлық бақшаларды көбейтті бұның ең ақметлі нәтижесі себебі мектепке шее білмендіру тарауын риуажландыруда ең бірінші балаларды бақшаға қамту көрсеткішін көтеруді алға мақсат етіп қойғанбыз себебі үш жастан жеті жасқа шегі бір жүз елу бес мыңнан астам бала болатұғын болсақ бүгінгі күнге келіп солардың бір жүз он бірі бақшаларымызға тартылған міне елі толық балаларымызды мектепке даярлау мақсетінде бұларды қамтуды көрсету көтеру үшін ұсы мәмлекетлік емес бақшаларымызды ривожландыру жолға қойды бұл ә, мемлекеттік емес бақшаларымызды алып қарайтығын болсақ себебі мәмлекетлік бақшаларымызда қандай дәстүр текарында, білімдер алып барылатұғын болса біздің мемлекеттік емес бақшаларымызға да сол дәстүр дикарында білім беріліватыыпды міне әсіресе атап өтетұғін болсақ біздің халқымыздың жүда аз жайласқан жерлерінде халықтың алыс аймақларында да бұл ә... балаларымызды бақшаға тарту бойынша бірқанша жұмыстар алып барылыатырыпты бұны атап өтетұғін болсақ біздің хазіргі күнде 6 жасар балаларымызды бір жыл дауамында бепұл бақшада таярлап мектепке даярлау жақсы жолға қойылған сонымен бір қатарда ең алыс аймақларда мәселен халқы жүді аз жайласқан аймақларымызда да балаларымызды мектепке тайырлау мақсетінде альтернатив ә, формаларын рауажыландырбатырпыз. Міне осы жылдар дауамындағы алып атырған біздің ә, тәжірибелеріміздің нәтижесінде ізетлеуеріміздің ә, нәтижесінде ә, бұл да жақсы жолға қойылды қазіргі күнде біздің бес районымызда мобиль бақшаларымыз істеп тұрыпды мобиль бақшаларымыз дегенде автобус ә, арнаулы автобустар бар сол автобустардың ішінде 16 баладан балалар тәрбияланады сол ішінде балалар үшін қолайлықтар жаратылған балалардың ә, тәлім тәрбие алып бару үшін міне ә, бұл да биылғы жылы ә, жергілікті хәкімиятлар тарапімізден оларға екі жер ажыратылып оларға фундаментлер құйылып тая, таярланды қалған үскенелерінің барлығы өзбекстан республикасы мектепке шеі дейінгі министерлігі министрлігі толық үскенеленді Мен сонда атап өтуіміз керек мектеп кешекемгі білмендіру білімдендіру тарауын рivoжландыруда осы бақшаларымыздың санының көбейінде әлбетте мемлекеттік дәстүрден үлкен Ахметке ие себебі мемлекеттік дәстүрге кіргеннен кейін біздің бақшаларымыздың көпшілік ремонт талап болып қалған бақшаларымыз мәселен атап өтетін болсақ 79 тоғыз филиалдарымыз бар солардың барлығы ә, дәстүр реконструкция қылынды әм көпшілік жаңадан бақшаларымыз салынды халықтың сол сораулары нәтижесінде жасау жағдайларынан келіп шығып ә, бүгінгі күнге шеен жаңадан бақшалар салынып реконструкция қылынып бұл филиалдарымыз өз алдына статус алып бақша салаларына қосылды міне бүгінгі күнге келіп соның есабінан да біздің бақшаларымыздың саны артып халқымыздың сол жасау жағдайлары қала менен ұлыма шеткі райондарымыздың Парқы болмай қалды себебі біздің biznіng абат ауыл жылы дәстүр қалып етіліп etiliyotiribdi міне бұның да bіiznің бақшаларымызды әр тарапlama rivojlандыруына haм сол аймақтарда ауылдарда бақшаларды жаңадан бақшаларды құрып беруінде бізге үлкен жәрдемі тиіп ватырыпды міне барлық мектепке шееі білімдендіру тарауында құрылыс оңлау жұмыстары нәтижесінде жаңадан бой тікілеген бақшаларымыз ам шаңырақ бақшаларымыз міне шаңырақ бақшаларымызды да ашуда өзінің белгіленген Ә, қарарлары бар міне сол текарда шаңырақ бақшаларымыз көбірек ашылып атырпты. міне бұғанда біз ә, мектепке шеегі білімендіру министрлігі тарапінен бірқанша әмили жәрдемілер беріліп келатырыпты ке міне хәр ә, қилы ісермелер жәрдемінде ашылып атырған бақшаларымызға міне бұл да біздің ә, мектепке шегі білінендіру тарауында қамырау көрсеткішін жоғары көтеру бойынша өзінің жәрдемін бермекте рахмет мені мектепке шекемгі білімлендіру тарауында әмелге асырылып отырған жұмыстар сондай ақ ә, ыыы сөз еттіңіз әлбетте міне осындай жетіскенліктер міне осындай шариғат мканияттар болуына қарамастан бұндан алдын сөз етілген денсаулықты сақтау һәмде білімлендіру тарауы сияқты мектепке шекемгі білімлендіруде де әдеубір көзге тасанады Келін енді осы машқалаларды алып анық хақында да сөз етсеніз. Енді машқалалар дегенде біз мектеп кешекемгі білмендіру тарауында ең үлкен машқалаларымыздың бірі бұл әсіресе республикамыздың нөкс қаласында балаларымызды бақшаға жайластыру бойынша көбірек мұражатлар келеді. Хам ауылық жерлерден бақшаларды салу бойынша ә, көбірек мұражат келеді. Міне солықтан да біздің ә, өткен жылғы ә, президентіміздің, әр бір президентіміздің кеткен сапары дауамында ә, қабыл етілген қарарлар текарында біздің ә, ең алыс аймақларда ә, қамту көрсеткіші төмен райондарымыз ітібарға алынған міне атап өтетін болсақ еліқала шоманай елі қала шымбай бозатау райондары қамту көрсеткіші төмен болғандықтан бұл ітібарға алынып қырық сегіз сексен тоғызыншы сала елу бір қырық төртінші салы қарарларымызға кірітіліп ол жерде халықтың жасау жағдайынан келіп шығып егер халқы аз болса мемлекеттік бақша салу имконияты болмаса ол жерлерден шаңырақлық бақшаларды ашу көбірек этібарға алынды міне бұл дәстүр бойынша да бірқанша жұмыстар алып барылыжатыр бүгінгі күнде сол үш районымызда жиырма бес ә, шаңырақылық бақшаларды ашу ә, нәзерде тұтылған болса бүгінгі су сол жылдың ақырына шекен бұлардың барлығы толығымен іске асады һәм ә, бұл бойынша хұжаттердің бәрі жиналып ә, тастилану алдында тұрыпты міне биылғы екі мың жиырма бірдің ақырына шекем мәселен біз қазір жетпіс бірде үш пайызға жеткен болсақ жылдың ақырына шекем жетпіс үш пайызға жетуді ірежелестіргенбіз міне әсіресе осы үш районда да сылар этібарға алынған енді нөкс қаласында балаларды бақшаға жайластыру бойынша келіп түсіп жатқан мұражаттарымыз көп міне сондықтан да біздің нөкс қаласы үшін айрықша қарар қабыл етілді бұл бойынша да біздің қазір күнде ә, Нөкс қаласынан бес ә, жерден жаңадан бақша салу бойынша тайырлан бақта. міне ә, бұйылғы жылы іске менің кейінгі жылға 2022 екінші жылы бұл әлбетте ә, құрылысы бастанып тәмамланады міне сонықтан мына қаласында да көбірек со мұражатларды, ә, мұрожаатларды ата қандыру маqсадынде бұның барлық e'tiborga алынып, hozіrgі күнде бұл жұмыстар рахмет пікірлеріңіз үшін мархамат студиямызда пікірлерді толықтырушы міне осы айтылып мәселе бойынша өз пікірін білдірушілер болса тыңдаймыз мектепке шекегі білімдендіру тарауын кеңейтіруге шығарған нызам қарорларға муафық мойнақ районында көптеген жұмыстар көптеген жеңілдіктер көптеген имкониятлар сы күнге дейін болды себебі 2017 мың он жетінші жылы мойнақ районында мектепке шекемгі жастағы балаларды қамырау пайызы 23% болған болса қазіргі күнде 98 да сегіз пайызға жетті құрметті президентіміздің мойнақ районына келген сапарында біздерге деген көптеген жеңілдіктер беріп кетті сондай ақ мектепке шекемгі білімдендіру тарауын рivojландыруда арнаулы қарарлар һәм ләжлар іленіп шығылды сонымен соның нәтижесінде мойнақ районына сұрхандария вилаятының қолы гүл ұсталары сұрхан санат құрылыс жауапкершілігі шекленген жәмет құрылысшылары біздің мойнақ районына жәрдем ретінде мойнақ районы балаларының мектепке шекемгі білімдендіру қамыра алу пайызын көтеруге үлкен жәрдем болды бұл пайызын көтеруде 90 орлық мектепке шекемгі білмендіру шөлкемін салып беріп кетті бұл үш жарым миллиардлық бұл біздің район үшін үлкен саудыққа болып есептанады сонымен біргелікте мойнақ районын рivожландыруда нызамлар үстінен қадағалау прокуратурасы өзбекстан республикасының жайласқан солар біздерге Ө, ең ауыл аймағымыз хәкім ата ауыл бұқаралары жиынынан үш жарым миллиардлық достық ауылынан адалат ә, жүз орлық мектепке шекемгі білмендіру шөлкемін салып беріп біздер қазіргі уақытта жүз орлық балаларды жүз орынға қамырап алып отырмыз міне бұл бізге деген мойнақ районына деген құрметті президентіміздің көзқарасының ыыы ә, біздерге деген і ә, жеңілдіктері біздерге деген берген имканияттары деп ойлаймын мемлекеттік мектепке шекемгі білмендіру тараулары қызмет етіп келмейді біздің да екі мемлекетлік емес жеке асасындағы екі мектепке шекемгі білмендіру шөлкемі тоғыз шаңарақылық мектепке шекемгі білмендіру шөлкемдері жұмыс істеп тұрыпды қазіргі уақытта ә, бұл тарауларда бұрын екі мың бір жүз екі мың үш бала қазіргі уақытта мойнақ районында мектепке жастағы балалар болған болса соның екі мың бір жүз қырық бесі мектепке шкемгі білімендіру шөлкемерінде әммесі тәрбиеланыватырыпты сондай ақ мектепке шекемгі білмендіру шөлкемі мемлекеттік шөлкемі он жеті болып екі дәулетсуши шеклік сегіз айлауи бақша қазіргі уақытта, қазір уақытта қызмет етіп тұрыпты құрметті президентіміздің біздің қарақалпақстанға келгендегі һәм мойнақ районында келгендегі жеңілдіктерінен қанігелеріміз мойнақта қанеге жоқ еді мектепке шекемгі білімендіру шөлкеміне баратұғын тәрбиешіні таба алмадық біз жоғары мағлұмаы қазіргі уақытта кешегі өткен жылғы жиырмалаыншы жылғы жеңілдіктерден пайдаланып жетпіс бес қызымыз оқуға түсіп жоғары мағұматлы бірінші екінші курста оқып бірінші жылы келген мүмканиятылардан пайдаланған халда грант есабында екі қызымыз оқуға кіріп мектепке шекемгі тарауға кіріп қазіргі уақытта бітіріп келіп һәм магистратураға биыл түсуге мияссар болды міне біздерге берілген мүмканиятылардан жеңілдіктерден ә, нәтижелі пайдаланып Мойнағы районының көрсеткіші сонша дәрежеге жетті құдай қаласа жылдың аяғына 97 жеті пайызбен шығамыз деген үміттеміз бозтау районы мектеп ішке кеінгі білімдендіру бөлімі һәм оған қарасты шөлкемдерге тиесілі болған үш жеті жастағы балалар саны бір мың сегіз құрап бүгінгі күні тоғыз жүз жиырма жеті бала жеті мемлекеттік мектепке кейінгі білімдендіру шөлкемі һәм 5 шаңарақлы мектеп кешкемгі білімдендіру шөлкеміде қамрап алынған районымыз жаңа ашылған уақытында мектепке шекемгі білімдендіру шөлкемдеріне қамралған балалар үш, үш жеті жастағы балалар саны 40 та төрт пайызды құраған болса бүгінгі күнге келіп жылдың жумағыменен менен жеті де төрт пайызды құрайды міне бұл үшін мемлекетіміздің үлкен қолдап қатлауы арқасында дәстүрге ұсқаны тау ауыл қаралар жиыны аймағында тек қана қолайлықларға ие болған алпыс қорылық бақшамыз қайта реконструкция жолымен 243-ші саны дәстүр текарында бәрілі қолайлықларға, шаршарайықтыларға ие болып, 90 орылық болып қайтадан жыл көмелестірілді. Хам пайдалануға тапсырылды 2020 жылы март айында. Мен енді сұ жылдың жұмағы менен президентіміздің 2020 жылы 11-ші наябірдегі Қарғалпасынан республикасын комплекс социал-экономикалық рауажыланыру үсіләжылары текарындағы 89-шы саны қарар дикарында бозатау пұқаралар жиыны аймағынан бір жүз инвестиция дәстүрі тикарында үш 8 миллиард сметалық бағасы үш 8 миллиардлық миллиардтық мемлекеттік мектепке кішкі кемінгі шөлкемі жақын күлдердің арасын үшінде пайдалануға тапсыру алдында. міне бұл біздің үлкен жетіскенліктеріміз мемлекеттік мектепке ішке кейігі шөлкемі ғана емес шаңырақылық мектепкешеенгі білімдендіру шөлкемдеріде міне қамырау көрсеткіші төмен болған бозатау районына және де жаңадан шөлкемлестіру үшін таяр алдында тұрған шаңырақлық бақшаларымыз бар міне халық шашау жайласқан еркіндария ауыл қаралар аймағындағы көкшел массивінен мобил құрықларды шөл көмелестіру, хакімлігіміз, министерлігіміздің қолап арқасында ашу шөл көмелестіріл батыр бұл күнде. Бұл да бізің районымыздағы мектеп кешкен білмендір шөл деген үлкен үті бар деп білеміз. Құрметлі телетамашау елер, студиямыздың мималары көрсетуіміз үшін ажыратылған уақыт өз жумағына жетпекте көрсетуіміздің бүгінгі саны арқалы халықтың игілігі үшін ә, социалдық салаларда әмелге асырылыатырған реформалар өзгеріс арлар хақында сөз еттік әлбетте елімізде әмелге асырылыватырған жаңа өзгерістер әр бірімізді қуанышқа бөлері сөзсіз жаңаланулар болса адамдарда жаңаша көз көзқарасты қалплестіреді бүгінгі көрсетуіміз арқалы талқыланған мәселелер бойынша сол келешекте тиісілі тарау қызметкерлері өздеріне бекітілген уазипаларды кершілікпенен атқарып халықтың сенімін ақылайды деген үлкен үмітпенен көрсетуімізді жұмықлаймыз. көрсетуіміздің нөмбеттегі саны арқалы және көріскенше саламат болың әзілер